Ақтаудың 14-ші шағынаудан тұрғындары жағалау маңындағы саудагерлер жұмысына наразы. Олардың талабы жұмыс істеп тұрған дүңгіршектердің заңдылығын тексеру. Тараптарды тыңдап қайтқан әріптесімнің бейнематериалында. Жағалау көркіне алаңдаған белсенділер алдымен қалалық мәслихат депутаты Гүлмира Әбішеваға сауалдарын жолдады. Тұрғындар теңіз маңында орын тепкен дүңгіршектердің жұмысын тоқтатуын сұрайды. Айтуларынша, күні-түні фастфуд сатып павильондардың заңдылығын тексеру керек. Тұрғындарды әсіресе тағамдарды жеткізетін курьерлер алаңдатады. В ночное время никакой тишины. Түн мезгілінде бұл мопедтерден тыныштық жоқ. Сондай-ақ олардың 24 сағат жұмыс істеуі заңды ма деп сұрағым келеді. Неліктен мото жүргізушілер үнемі осы жерге жиналады және олардың біздің жол полициясы неге бақыламайды? То, что постоянно и несовершеннолетние. Бұл жер әжетханаға айналды. Өйткені мұнда мопед мінгендер жиналады. Тыныштығымызды бұзғаны былай тұрсын, көлікті кәмелетке толмағандар да басқарады. Ал шенеуніктер тұрғындардың талабын ескерусіз қалдырмайтынын жеткізді. Кәсіпкерлерден тиісті құжаттар талап етіп, тексеруге де уәде берді. Егер саудагерлер жұмыстарын заңсыз жүргізген анықталса, онда дүңгіршектер сүріліп тасталады. Сейчас мы выясним, какие имеются. Бұл мәселе бойынша рұқсат құжаттарын тексереміз. Егер ол болмаған жағдайда, сауда павильонын бұзуға рұқсат беретін қадағалау органдарына хат жолдаймыз. Ол мемлекеттік сәулет құрылыс бақылау басқармасы немесе жер инспекциясына жіберіледі. Жиналғандар бұдан бөлек жол бойында орналасқан заңсыз сауда нүктелеріне де наразы. Өйткені теңіз жағалауы қала тұрғындары мен қонақтары демалатын бірден бір орын. Сондықтан саф ауасы мен көркін бұзатындарға жол берілмеу керек дейді наразы топ. Ал бұл жердегі сауда павильондары көп балалы аналар мен аз қамтылған отбасыларға тиесілі. Айтуларынша әлеуметтік таршылық көріп шеттей бала асырап отырғандар бұл жер нәпақа табуға үлкен мүмкіндік. Жасыратын жоқ, өңірде жұмысқа орналасу мәселесі әлі де өзекті. Сағира Өтепқызы, Нәдіржан Спандияров, Дидар.